Ежелден ел тілегі, ер тілегі, адал ол ер боп туса, ел тірегі тақырыбында өткен бүгінгі шараға Темірбек Жақсылықбаевтың ата-анасы, облыстық ішкі істер департаментінің, қалалық облыстық полиция департаментінің мамандары, қалалық облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаментінің өкілдері мен ауған соғысының ардагерлері қатысты. Бүгін бір кадет сыныбы ашылса, осы мектепте алдағы 2 жылда тағы 3-і ашылады деп жоспарлануда, дейді нөмірі 33-ші Қазақ орта мектебінің алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімі Серік Сұраш. Нөмір 33-ші орта мектеп базасында кадет классының ашылу рәсімі өтіп жатыр. Негізгі мақсаты отан қорғаушы жастарды тәрбиелеу болып табылады. Өйткені тәрбие процесі ол үздіксіз процесс. Сондықтан бала жасынан, мектеп партасынан біз оқушыларды патриотизмге, қазақстандық патриотизмге, отан сүйгіштікке, отан қорғауға тәрбиелеуіміз қажет. Бұл барлық мектеп ұжымының, педагог қауымының міндеті, басты міндеті болып табылады. Еске салайық, Темірбек Жақсылықбаев 2012 жылы 21 маусымда Кірпішті ауданында такси жүргізушісіне шабуыл жасаған қылмыскерлердің ізіне түсу кезінде қаза тапты. Ол 30 жаста болатын. Оның артында жары мен бір ұлы қалды. Қаһарман өмірден озғаннан кейін міндетін адал атқарып, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету кезінде көрсеткен жігері мен жанкештілігі үшін 3-ші дәрежелі айбын орденімен марапатталған. Ақбота Мұхамбетәли, Сергей Калашников, Дәулік.